Халықты вакциналау ерекше қарқынмен жүргізіліп жатыр. Бүгінде Елордада 38 мыңнан астам тұрғын екпе қабылдады. Сондай-ақ ұжыммен бірге вакцина қабылдау бастау алды. Мәселен, Ұлттық музейдің қызметкерлері екінші күн қатарынан медициналық көшпелі бригада шақыртып, 70% екпе салдырды. Олардың отбасы мүшелері бірге вакцина қабылдауда. Қазақстан телерадио корпорациясының басшылығы мен қызметкерлері де нөмірі 5-ші қалалық емханада екпе алуды бастады. Біз осы журналистика саласында жүргендіктен барлық ақпараттарды тексереміз ғой. Әзірге өзіміздің жаңағы қорытқанымыз вакцинадан басқа жолды көріп тұрған жоқпыз. Сондықтан вакцина алған жөн деп ойлаймын. Әрине, бұл жеке пікір. Шамамен 15 минут бұрын вакцинамды қабылдадым. Өзімді өте қалыпты, жақсы сезініп отырмын. Алғашқы толқыны болғанда отбасымызбен өте қатты ауырдық. Және екінші рет бұндайға жол бермеймін деп ойлаймын. Ғылымның жетістіктеріне, ғылымның жаңалықтарына сену керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, әлемде коронавирусқа қарсы 165 вакцина өндірілген, бірақ оның 15-і ғана өз тиімділігін көрсетіп рұқсат алды. Еліміздегі Спутник V соның бірі, сондықтан дәрігерлер жаппай вакцинациялауға атсалысуға шақырады. 2000-нан астам уже адам вакцинация осы жерде алды, бәрінің жағдайы жақсы, ешқандай басқа түрлі осложнение беріп шыққандай болып көрген жоқ. Коронавирус инфекциясынан қайтыватқан адамдарды білесіздер, бар вакцинациядан реакция беріп көрген адам жоқ.